Мұғалімдер күні қарсаңында мектеп ұстаздарымен қатар балабақшада жұмыс істейтін тәрбиешілер де құрмет қошеметке бөленді. Түсірілім тобы мереке қарсаңында Барке кентінде орналасқан Аққайың бөбекжай бақшасында болып қайтты. Аққайын балабақшасы осыдан 3 жыл бұрын ашылған. Қазіргі таңда мұнда 120 бүлдіршін бар. Соның жартысы қазақша білім алады. Оларға 30-ға жуық маман тәлім тәрбие береді. Бүлдіршіндермен логопед, психолог, дефектолог сынды ұстаздар да жұмыс істейді. Мектепке дейінгі мекемеде инклюзивті білім беру кабинеті де бар. Онда 10 бала оқиды. Балабақша директоры Алтын Сейітова 40 жылдан астам білім саласында еңбек етеді. Бір жылдары мектепте қазақ тілі мен әдебиеті, тарих пәндерінен сабақ берген ұлағатты ұстаз өзінің осы уақыт аралығында жиған тәжірибесімен бөбекжайда жұмыс істейтін жастармен бөлісіп келеді. Осы біздің Аққайын балабақшасында 14 тәрбиеші жұмыс істейді. Барлығы 28 маман осында жүріп жатыр. Медициналық блок, асхана, барлығы да кадр мәселесі барлығы шешілген. Балалармен бұнда көптеген үйірмелер, қазақ тілі дамыту үйірмесі, одан кейін Монтессори жұмысымен айналысады. Одан соң балалар дене шынықтыру, спорттық ойындармен айналысады. Дина Мағжанова бала кезінен ұстаз болуды армандаған. Оның үстіне өзінің анасы да осы салада еңбектенгендіктен логопед мамандығын таңдаған. Осы жылы Манаш Қозыбай Солтүстік Қазақстан университетін тәмамдап, бірден Аққайын балабақшасына ұл-қыздарға тәлім тәрбие беру үшін келген. Мен қазір жалпы тілі сөйлеу тілі дамыған балармен жұмыс жасаймын. Ең бірінші олардың тілін дамытамыз, және де олардың моторикасын дамытуға атсаласамын. Олармен тығыз жұмыс жасаймын, және де педагогтармен, сонымен қатар ата-аналармен үлкен жұмыс атқарамын. Тату ұжым жылда мұғалімдер күнін мерекелейді. Бұл күндері тәрбие сағаттары және концерттік бағдарламалар ұйымдастырылады. Майгүл Селбек, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.